жариялады. Үлкен жаңағы Еуразияның картасы тұр. Ол Еуразияның картасында жаңағы Украин жеріне қарай ұмтылған Путин екпеттеп Украин жерін қолында қаламмен сызып, Украинның қазіргі Луганск, Донецк, Қырымын Ресей шекарасы деп сызып жатырды. Тура сол картаға екпеттеп жатып алған Ши Цзиньпин анау бөккөл қиыр шығысты, тіпті Моңғолияның солтүстігі анау Уранқайлардың жері, Якут Сақалардың жерінен тартып тұтас Сахалинға дейін жерді Қытай жері деп сызып жатқандығы туралы ажуа сурет тұр. Енді осыдан ақ қарасаң, Қытай мен Орыстың одағы Еуропа мен Американың одағы сияқты, немесе НАТОның ішкі ымырасы сияқты керемет бір үлкен мызғымас одақ бола алмайтын сияқты. Тіпті Шидің осы жолғы Мәскеу сапары туралы Қытай медиаларындағы хабарлардың жай ғана бір елеусіз, түсініксіз жазылуының өзі, Қытай коммунистік партиясының өзі осы жолғы жүздесуді бейне орыстар жаңағы есіріп, еліріп, тарихи оқиға деп мәлімдеп жатқандай, хабарлап жатқандай, ондай бір қуанышты жағдайда емес екендігін білдіретіндей. Біріншісі, Ши өзінің саяси ұстанымы бойынша қазір Еуропа мен Батыспен жауласып болды. Ол неге жауласты? Себебі одан ілгері Дэн Сяопин, Цзян Зэмин, Ху Жинтау дегендердің барлығы сол Еуропа мен Америкамен одақ болу арқылы өздері байды, әулетін байытты, қолдан миллиардерлер жасады. Енді осы қолдан жасалған миллиардерлердің барлығы ақшаларының бәрін шетелге тықты. Олардың бәрі аса үлкен саяси, қаржылық, экономикалық кәдімгі күштерге айланды. Енді Ши өзі патша болу үшін, яғни кәдімгі имперлік арманын орындау үшін осы Батыспен тығыз қарым-қатынастағы осы байлардың бәрінің көзін құртуға мүдделі болды. Кәдімгі Дыңның әулетінде, оның жаңағы өсірген барлық миллиардерлерінде, Жаң Зіминнің әулетін өзін, тіпті оның тәрбиелеп қолдан жасаған миллиардерлерін, Ху Жинтаудың әулетін, қысқасы бәрінің көзін құртты. Бұл қидай сыпырды. Енді бұл қидай сыпыру үшін ол Батыспен жауласуға мәжбүр болды. Себебі ол Батыспен экономиканы жалғасты жасай берсе, жаңағы байларға тиіспеуге тура келеді. Ол енді осы байлар өзіне түбі қауіп төндіретінін білді. Яғни Назарбаев әулеті соңғы кезде ең қысқасы бір кәдімгі Астанадағы сырақананы Әлиевтің менің атыма жазып бер дегені сияқты, кәдімгі Алматыдағы жай бір дүкендерді Болат Назарбаевтың өз атына жаздырып алатыны сияқты, Қазақстанда ең қысқасы анау барахолкадағы ақылы әжетханаға дейін Назарбаев әулетіне ақша тапсыратыны, пойыз билеттің кәдімгі Қазақстанның ішкі жағында жүретін әрбір пойыз билетінің жаңағы 25-те 40%-на дейін әр жерді ұқсамаған Назарбаев әулетіне, сол мысалы сіз 10 мың теңгеге пойыз билеті алсаңыз, сол 10 мың теңгелік пойыз билетіңіздің 3 мыңда 4 мың теңгесі Назарбаев әулетіне құйылып отыратынын есептесеңіз, әрбір алған көлігіңіз құжаттастыру, заңдастыру барысында сол Назарбаев әулетіне ақша төлейтініңді ойласаң.